Қазақстан бюджетінің бүйірін толтырып отырған мұнай саласы екеніне сөз жоқ. Бірақ еліміздің аграрлық мүмкіндіктері одан кем емес көрінеді. Және оған ауыл шаруашылығының әлеуметтік салмағын қосыңыз. Міне қараңыз, мынау мұнай, мұның пайдасы мен зиянын әбден зерттедік. Ал мынау қызылмия деп аталатын дәрілік өсімдіктің тамыры. Мамандардың тұжырымын айтайын. Қызылмияның тамыры мұнайға қарағанда екі есе пайдалы. Ол көп шығынды қажет етпейді, ыстық пен суыққа төзімді, жер талғамайды. Біресе ондаған жыл бойы шыға береді. Малға азық, ал тамырын қолданбайтын сала жоқ. Косметикадан бастап, консерві жасау, шырын шығару, қант өндірісі бәріне қажет. Ал дәрі-дәрмек жасау, фармацевтика саласы қызыл миясыз аяғын аттап баспайды. Бірақ біз оны үлкен өндіріс саласына айналдыра алмай отырмыз. Ал жабайы бизнес жолына түскендер даланы трактормен жыртып, тамырын түбірімен қопарып алып, экспортқа жіберіп жатыр. Неге? Өйткені бұл дәрілік өсімдік қызыл кітапқа енбеген. Яғни қурай да, қызыл мия да бірдей. Сымбат Ғалымбекұлы қызыл мияның қасиеті мен алтын тамырдың қадырын қалай кетіріп жүргенімізді журналистік зерттеуіне арқау етті. Гектар-гектар жыртылған жер тоз-тоз шыққан мия алқабы, мидай далада шашылған тарам-тарам тамырлар. Бұл Алматыдан 80 шақырым қашықтықта жатқан жайылымдық жердің бүгінгі адам айырлық көрінісі. Қызыл мия деген міне-міне, көрдіңіз бе, міне-міне, міне осыны міне түптен опырады міне. Сонан мынаны жинайды деген. Қалқа бар ғой, өте қиын. Сондықтан мұны бір тәртіпке келтіру керек. Иә, қызыл мия қып-қызыл пайда. Өсімдіктің өзінен гөрі тамыры құнды. Оңай олжаға құныққандар мияны баудай түсіріп, түбімен отайды екен. Бұл бейберекетсіздікті көрген Ащысай ауыл тұрғындары дабыл қағып редакциямызға хабарласты. Жұрт шөбі шүйгін жердің топырағы тозып, емдік қасиеті бар өзге де өсімдіктер құрып кете ме деп қауіптенеді. Көріп жүрміз ғой, ішің ашиды. Бұлай енді бұлай ол енді бұл. Бұның жігіттер енді кәсіпкерлік жасап отыр ғой. Кәсіпкерлік болғанда енді ол қорлау болып тұр да жерші. Ең болмаса ана жігіттер артын тырмалап, бір нәрсе еспестеп деген шөп бар. Тұқымы жақсы, көп жылдық. Сондай болмаса бізде бір нәрсе сойып кетсе шаң болмайды ғой, шаң көтерілмейді. Қызыл мия жинаудың биылғы науқаны наурыз айында басталған. Жерді кетпен, күрекпен емес, трактормен қопарып жатқандарды тамыр жинаушылар жалдайды. Ақша үшін тау қопаруға дайын техника сырттан да ауыл ішінен де табылады. Жергілікті тұрғындар оларды мия жаулары деп атап кеткен. Бұның бәрі заңсыз. Бұны деген қызыл кітапқа енгізбей, бұл деген тоқтамайтын сияқты. Тоқтамайды. Расымен де бұл өсімдік сиреп, құрып кетудің алдында тұр. Дала кезіп тамыр теретіндермен тілдесу үшін мия алқабына біз де бет алдық. Алайда түсірілім тобының келе жатқанын естіді ме, әйтеуір пысықайлар бастаған жұмыстарын тастай қашқан. Бұл аумақ бүгін ғана қазылған, ауыр техника жұмыс істегені көрініп тұр. Жердің астан кестенін шығарғандар қызыл мияның тамырын дәл осылай үйіп жинап қойыпты. Оны қашан алып кететіні әзірге белгісіз. Ал ауыл тұрғындары төрт түлікті жаятын жер қалмады деп ашынады. Қызыл топыраққа ұрынған мал да күйін жоғалтты дейді олар. Жайылым таппай жер көкті шарлайтын бақташылар төрт түлік атаулы арамға тама деп шырылдайды. Аш барады ауылға немене. Мына шөп жоқ дейді, ауылдағылар айтады. Шөп берген. Айтамыз жем, не береміз дейміз. Міне айдағаның ғой, міне үшінші. Осымен үшінші рет айдады. Жер жоқ. Айда, төмпек. Құлайсың, иықты да бәрін шығарды қой, салдырдық. Жүрміз шапқылап жүрміз міне. Міне, сар шөпті қара. Міне сиырдың бәрі бытырап отыр. Қурай жеп, жеп отыр. Иесіз жерде көктемнен қара күзге дейін мия теріп тыным таппайтындар оның келісін 70 теңгеден өткізеді. Тұрғындар тәнге саулық, дертке дауа беретін өсімдік тамырын Шелек ауылында қабылдайтынын айтты. Көп ойланбастан 20 шақырымды артқа тастап, әлгі тамыр өткізетін жерге біз де жеттік. Сырты қоршалған темір қақпа, қабылдау орталығының атауы көзге шалынбады. Ал ішіне кірсеңіз, тонналаған мия тамырының ортасына топ ете қаласыз. Болған қызыл мия, тонна-тонна шашылып төгілген тамыр. Тиісінше тіршілікте қызғыз қайнап жатыр. Әркімнің өз міндеті бар. Тау болып үйілген мия тамырын ең алдымен тазалап топырағын қағады. Бұл іске Шелектегі қариялардың өзі машықтанып алған. Жүрде пенсионеріміз бекер отырғанша балаларға бір түйін болса да көмек деп келіп
істеп отқан жайыңыз бар. Өте жақсы. Қанша теңге береді күніне? Енді өзің істегеніңе қарай береді балам. Қанша істейсің, сонан таразыға апарып тартады, сол ақшаны өздері шағып береді бізге, еңбегімізге қарай. Тазарған тамыр 30-35 сантиметр ұзындықта кесіліп, салқын сумен жуылады. Сосын күн сәулесінің қызуымен кептіріледі. Өсімдікті буып, түйіп, ағаш қорапқа жинайтын адамдар күніне 2-3 мың теңгені қанағат тұтады. Сіз қазір не істеп жатырсыз? Мен қазір мына пресеміз қазір өзі. Мына сымды айналамыз да пресеміз. Машинамен әкеледі ғой, біз білмейміз қаяқтан әкеледі. Біз кешеміз мынандай жұмыс шыққан кезде мынандай жұмысқа шығып кетеміз ол. Ал Қытайдың дәстүрлі медицинасында мия тамырынсыз бірде бір дәрі дәрмек жасалмайды. Өндірісте де пайдаланады. Тамырға басқара кейін жүйе аптап кетеді. Қай жаққа барады енді? Бұл енді Қытайға барады. Дәрі шаралар. Детский сироптар бар, осыдан шығады. Тіркеуші бар КамАЗ-дарды өлшейтін таразы да дайын. Жұмысшылардың айтуынша журналистер келеді дегенде естіген басшылар кетіп қалыпты. Мен жаңа ғана мәшіне қаптап тұрған солар бастығыда ұлтыралай ішінде бәрі ішінде. Біздерді көрді, сразу кетті біз. Кәсіпкерлерді бір сағат күттік, бірақ бизнестің заңды екенін айғақтайтын құжат көрсететін тірі жан табылмады. Жергілікті тәртіп сақшылары мұрындарының астында не болып жатқанынан мүлдем хабарсыз. Құзырлы мекемелер алтынға пара-пар шипалы өсімдікті қазып, саудалайтындарға тосқауыл бола алмай тұр. Жалпы қызыл мияның отаны Сырдарияның жағасы. Осыдан 4 жыл бұрын Жаңақорған ауданында мал өсіріп отырған кәсіпкерлер шығынға баттық деп шулаған еді. Біз кім қорған? Малымызды ішіп жеміз, тамақ жеп, қораға түсесің жар. Сондай ақ Түркістан, Батыс Қазақстан өңірлерінде де далада өсімдікті заңсыз саудалап, оңай ақша табатындар өріп жүр. Шипалы шөпті шетел асыратындар тіпті еркінсіп кетті. Себебі қызыл мия заңмен қорғалмаған. Лицензиясыз өсімдікті жөн жосықсыз қазатындар аз-маз айыппұлмен құтылып кетеді. Жауапты комитет бағалы өсімдікті көздің қарашығындай қорғау үшін жаңа заң жобасын әзірлеу қажет екенін алға тартады. Қызыл мия Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енбеген, тек жаңағы айтып кеткен біріншіден заңсыз тергелу үшін орман билеті жоқ болған үшін әкімшілік құқық жазаға тартылады. Және де жаңағы бір келісіне дейін 0,3 көлемде айыппұл салыну мөлшері бар. Дәрілік шөптерді экспорттауға да, шетелге экспорттауға да болады. Біріншіден бұл дәрілік шөптерді даярлау бойынша оның өзінің рұқсатнама қағазы, және де екіншіден яғни экспертизалық талдамадан өткен биологиялық негіздемесі болу керек. Ең өкініштісі табиғи байлығымызды тиімді пайдаланып жатқан фармацевтикалық кәсіпорындар там-тұм. Солардың бірі Ақтөбе қаласында орналасқан. Бұл өндіріс ошағы қызыл мия тамырының сығындысын алып, жөтелге қарсы шәрбаттың екі түрін дайындайды. Кәсіпорын жылына миллион дана дәрілік өнім шығарып, еліміздің түкпір-түкпіріне таратады. Бағалы өсімдікті өңдейтін отандық екі зауыт бар. Орал қаласындағы өндіріс орны жылына 3000 тонна мия тамырын өңдеуге қауқарлы. Ал Қызылорда облысында озық технологиямен жабдықталған Қазақ-Қытай бірлескен кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Ондағылар тамырдан ташылық көрмейді, өйткені 10000 гектар алқапқа мия егілген. Бұдан бөлек Ақтөбедегі зауыт дәрі өндірісіне мияны пайдаланады. Мия тамырын біздер негізі Қызылорда облысында өсетін сояқтан алдыртамыз. Және де Батыс Қазақстан облысына өтеді. Сол жерлерден алдыртамыз. Жеткілікті бізде қазір. Қанша сұратсақ, соны бере алады. Дәрі ретінде шығарылатын түрлері бар. Ұсақ порошок түрінде пайдаланады, жаңағы кептіріп, ұсақтап порошок түрінде пайдаланады. Жалпы сол жаңағы асқазан жарасына көп жағдайда, кейде иммунитетті көтеруге де пайдаланатындар бар. Түрлері бар дәрілердің. Бұрынғы заманда ата бабаларымыз қызыл мия тамырын халық медицинасында күйзеліс пен ұмытшақтықтан арылу үшін және қалқанша без ауруларын емдеуге ұдайы қолданған. Елімізде қазақтың дәстүрлі емін қайта жаңғыртып, шипалы шөппен емдейтін орталықтар жоқтың қасы. Ал Сүлеймен ағамыз қызыл мия тамыры мың сан дертке дауа екеніне көз жеткізіпті. Табиғи шөп дәрілермен емдеу орталығының жетекшісі бас ауырып балтыры сыздағандарға осы тамырды ұсынып, түрлі аурудың алдын алған. Табиғат құдіретінің пайдасы ұшан теңіз екенін нық сеніммен айта аламын дейді. Қызыл мияның ерекшелігі жаңағыдай, бұл бауырды қуаттандырады, және көп бауырды қуаттандырады. Бұның негізгі жаңағы емдік қасиеттері, содан кейін жаңағындай асқазанды қуаттандыратын қасиеттер. Одан кейін бұны тағы да анау тыныс жол ауруларына істетеді. Бізде жаңа айтқанда қазір жаңағы Қытай медицинасы, Тибет медицинасы деп халықтың бәрі көбі соған назар аударып кеткен. Қазақтың медицинасын жаңғырту жағында мемлекет жағы кішкене жұмыс істесе деген ойымыз бар.
бар. Расымен де ұшы-қиыры жоқ даламызда өсіп жатқан табиғи байлығымызды игерудің жолы бірізге қойылмаған. Керісінше, бос жатқан жерлердегі дәрілік және емдік өсімдіктер шетелдік инвесторлардың оңай олжасына айналып барады. Арзан бағаға тасымалданатын дәрумендерге бай шөптер өзімізге сан мың еселеніп, қымбат сатылатын да жасырын емес. Шайға енді ол тасымалданып жатқан тек қызылмен емес, жаңа айтып кеттім, алтын тамыр, сол сияқты шөптердің түрі өте көп. Ол үшін айтқанда жаңағы біздің экологиямызға өте зиян. Оның негізі мемлекет жағынан тосқауыл қойған дұрыс. Ол өзіміздегі табиғи өнімді өзімізде өндіріп, өзіміз жаңа айтып кеткендей табиғи шөп дәрілер жасап, сол шөп дәрілер халыққа ұсынып, халықтан асылған шетелге экспорттауға болады. Қызылмияның қасиетін әлемнің көп елдері ежелден біліп, оны фармацевтикадан бөлек тамақ өнеркәсібінде, косметологияда қолданып келеді. Мәселен, Германияда мия тамырынан жақпа майдың 20-30% жасалады. Тибетте жасару үшін қайнатып ішеді. Тәттілік жағынан бұл өсімдік қанттан 50 есеге артық. Сондықтан Финляндия, Норвегия, Дания, ақш мемлекеттері түрлі тәтті шоколадқа осы өсімдікті пайдаланады. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Нұрдос, Аптап.